Елбасының ұлт жоспары 100 нақты қадам бағдарламасы аясында Алматыда сан түрлі мәдениетті жақындастыратын ұйымның ғимараты толықтай жөнделеді. Бұған дейін Қабанбай Батыр мен Қонаев көшелерінің қиылысындағы ескі ғимарат Республикалық кітап музейі болған еді. Жаңадан құрылған орталықта халықтар арасындағы қарым-қатынас, мәдени байланыс, әдеби үдеріс сынды мәселелерге терең мән беріліп зерттеледі. Мәдениетті жақындастыру арқылы түйткілді мәселелерде ортақ шешім тауып, бірлік пен ынтымақтастықты сақтау орталықтың негізгі міндеті саналады. Жалпы ұйымның жұмысы елбасының рухани жаңғыру болашаққа бағдар бағдарламасын іске асыруға бағытталады. Потому что без кода национального, о чем мы понимаем. Елбасы айтқандай, өзіміздің тарихи құндылықтарымызды негізге ала отырып, біз келешекке қадам жасаймыз. Өткенсіз бүгін жоқ. Сондықтан біздің міндетіміз еліміздің киелдей қасиетті жерлерін насихаттау арқылы рухани жаңғыру, өзгелерге үлгі ету. Бұл орталық осы іспен айналысады.